би қағға шығар, қазақтың баласы едім жауға сығар. Қанша рет келсем дағы әлі күнге жеңіспен кеткенім жоқ Алматыдан. Десе де жүрегімде үміттейтін тәңірдің басып берген таңбасы бар. Ей, қазақтың заты кішік атым ақтан, астыңдар ба аузымда Алласы бар. Атасы арзан жесізді, аянып қалман жұртымнан 95 жылдық тойында Олып жатқан соң сарқыт той Қарсыласым арымызым Атыңның басын тартып қой Азамат болсаң ал сөйле Тақырыпты да қамтып қой Ал мінгенің тұлпар болмаса Атыңның басын тартып қой Себебі білсен ағайын Қанша терең болса да шалшықтың аты шалшық қой. Ақындар бүгін қалай тер құрғатсын Құшағыңды кен қылмақсың Армысын қара шаңра қазыпуын Өзіңе құшағымды келдім даштым Бүгінгі мерей тойын құтты болсын Қадамды 95-ке сен бір бастың Тұңғыш оғу орыны болғаннан соң Көңілін бүгін саған сел қылмас кім Бірақ Көп мақтап не қалайым, бірақ сені Мен үшін бәрі бірде сен қымбатсың Бірақ сөзбен айтқанда қымбатсың да Екі сөзбен айтқанда ең қымбатсың Әкегім Бауырым тұлпар дайын тайпалып көр Құшақты сенде бізге айқарып көр Ассалаум ағалейкум амандастым Сен маған болалмасың әй қауіптер Шаппашап айтысайық ел алдында Сенденді тамшыдайын жай тамып көр 10 минут уақытты берді бізге Мықты болсаң соққымды тойтарып көр Кезегімді алып ап жоқ боп кетпей болғаннан соң өзіме қайтарып бер әкегім Біреу атты ал біреу жаяу дейсің Біреу шапшаң ал біреу баяу дейсің Халықаралық айтыс боп жатқан кезде кімдер қазір кімдерді аяр дейсің Қытай маңғол қырғыз бен өзбек жақтан Қандастар кеп жатқаны аян дейсің Солардың көздерінше құтырменді Әйтпесе сөзегеске таяу дейсің Өнеріңнің барлығын білеміз ғой Оның несін концерт қып қоям дейсің Қонақтардың көзінше тыныш отыр Кеткеннен соң әйтпесе таяқ жейсің әкегім Таяқ жейсің деп қояма Мен бұған Мән беріп қарамаймын ұсынысқа Батыстың жігіттері батыры еді
Ерлігімді сөзбенен жеткіз алмайм, ерлерімнің сөзімен ісі нұсқа. Хөй, батыстың бүрі жүрек балдарда, қасқырды ермек қылат іші бұса. Хөй, домбырам он жасымдан жолдас еді, құдіретті үнінің бар жанға себі. Өнерден бұрын туған қасақ жұрды, білгенге жоқ қой шіркін Алла шегі. Домбыраны, қазақтан домбыраны артық қойған қадірдей атам кескір алмас еді. Дәстүрменен өнердей ұлы көштің абайдай оқу ордам жалғас еді. Айтыспай ұлы өнерге құрмет бөлек, сезіммен толтыратын шәйге сені. Әй, бір айтыс ар өмірде өтеттесе, бір қазақ бұл өмірде қалмас еді. Әй, ақындарды айтыста көшкенделіп, бауырым сөйлемеші бос сенделіп, маған таяқ жегізем деп отқанда, халыққа көрсеттім ғой бос кеуделік. Кішкентай болсам дағы айбарым бар, түйінді тілімде бар шешкен келіп. Жай ғана бір мысалмен келтірейін, ақынды аламанда өскенделік. Әй, 500 теңге тұратын темекіні сіріңке жақпайды ма 5 теңгелік. Әй, жыр арнасым осындай бөріп тұлдан, менің де жырларым көп бөріп тұрған. Жүрсіндей атамызға мың рахмет, жастардың айтысына сеніп тұрған. Көп ақын жырға қоспай жатса дағы, менің бір рахметім бар теріп тұрған. Әй, өзі аяқтан тұра алмай жатса дағы, ұл өнер ақсамасын деп келіп тұрған. Жатырсың ғой кештеу беріп, қайтарсың бүгін жермен жексен болып. Бастайсап темекіні айтқаның не, демегін ол жайында ескермедік. Бес-ақ минут уақытты берген кезде, дүниені айтып қайтесің бес теңгелік әйгі. Бауырым, найзағайдай оттылсың ғой, және де сұр жебедей өткірсің ғой. Таяқ жейсің деп едім қаның қашып, байқаймын өз өзіңе бек тұрсың ғой. Батыстың жігіттері мықты ғой деп, байқаймын дәл қасымда тек тұрсың ғой. Батыс болсаң жеңіліп қалмас па едің, сен бірақ солтүстіктен кеп тұрсың ғой. Нұрсерік, жауап бер. Нұрдәулет, кезек бер ғой, жауап берсін. Бөліп жеп жүрмесек деп бір гүлшені. Нұрсерік, мен бауырым қылдым сені. Қырғыздармен айтысқан жаңақындар, түзінбедім деп бәрін күлдірседі. Мен бірақ та қазақпен шығып тұрмын, сондықтан ағылсында жырдың селі. Жеңілдім деп жол берейін деп тұрсың ау, өте жақсы түсініп тұрмын сені. Келсемде солтүстіктің аймағынан, жаралған Ақтөбенің қаймағынан. Бес теңгені сөз қылдың деп отырсың, бұл бала ауып тұстау жайдағынан.
Ay men üçün bir tıyınnın da kadırı var. Ötken onda kazaktın ayvarı var. İyi.